Кишакшы осының бағалы теле қараушылар, дүйсенбі ақсам, ем адеттегінші кешке эфирімізді нұғай тіліндегі берулер бардырадылар. Бұл менде қонақ болып келген әлемет әдем Айна Черкесова. Айна Черкесова. Саният үлмілерінің кандидаты, Қараша Черкеш гуманитарлық тергеулер институтының үлім оқылықшысы, Қараша Черкеш республикасының ат қазанған артисті. Кеш жақсы болсын, Айна. Сау болыңыз, бірге болсын. Айна, бек көп құлықлар үргісткесін соңғы заманларда. Сені біздің телеқараушыларымыз көптен таныдылар. Әлі кішкі бала болып сен Расул Сейітов түзген Мамитеке ансамбліне ерлап басылағасын. Сол заманда сенің яшауың саулай, алдыдағы яшауың белгілі болған бор, не десең сенің болымлығын сол заманда көрінген. Ем сен сау яшауыңды саниятпан байланыстырдың, ерлаған да еттің, өздері женгті таптың, саға икон атта берілді. Онан басқа сөйлігі заманда сен үлмімен де кәршегесін. Айна, ама міне үлміге қашан тартылып басыласын, не зат себеп болды ды? Кімлер сені сол іске дәурендірді ды? Себеп болған деп мен санайман, енді кішкей заманда, Мамитекейді ерлан заманда ноғай халқ ерларды инама керек деп біздің басшымыз Расул Мусаевич Сейітов айтатын еді, айтқан ерінет болсын. Біз өзіміз ерласақ та ансамбльді ерларды әдет ерлайды көбісінше. Ол міне Наурыз байрамға бағысланған тақта құршақ, ең басқа ерлар беги қолмане бермейді әнек. Не десе, сол заманда басқа ерлар ярайтан бор еді, міне телевизорде, радиода қайда ерлар ерланады, соны тыңлайсың, үйренесің. Тек міне заман озды, нетті басқа ерге кеткен заманда алысқа адемлер, сен халқыңды білмеген адемлер саған сұрау беріп басылған заманда сен де өзіңге сұрау бересің. Олар сұрайды, ноғайлар деген кімді, ноғайлардың саниеті қайдай, ноғайлардың композиторы кім, барым композиторлар деп сұраған заманда өзіңді ізлеп басылайсың. Мен кітапханаларға барып, сонда Ростов қаласында ізлеген едім. Қайдай мақалалар бар екен? Ноғай саниятын ақынан, ноғайдың бұрынғы ерларын ақынан. Тек өкінішке бір-екі мақала таптым. Ем аңладым, бізім ноғай саниятын бұрынғы ерларын ақынан тек бір әлім язады деп. Сол заманнан алып, мен ойландым, ашы қолымнан кейін затты етпей керек. Өзім ауылымдағы танитан адемлерімді, атайларымды, абайларымды язып қалдырайым деп, сонды мұрат еткен едім. Икон үлімі құлық язы ақпан деп, мен ойланға үйім о заманда, язалы ақпан деп де. Сонадан мен 2008 жыл деп байтпа болы ақпан. Со Расул Мусаевичті қайтып сорадым, әше қайды әдемлерді білесіз, кімді язба болақ деп. Олма бірінші етіп, айтты Байысова Түркменова Келдіхан Хасановна біз ауылда, Икунха қауымда яшайды. Ол көп ерлар біледі. Тек мен бірінші етіп, бес ерларды яздым. Оның хабарында айтты, не етті. Мен басында о ерларды бек яраттым, аңладым, ерлармын деп те ойланға өкпан. Мен аңладым, о ерлар бек терен манелі, бір-екі сөзлерін аңламадым, бұрынғы сөзлер бар еді онда. Тек екінші кереде бардым, үшінші кереде бардым, білмен затларымды қайта-қайта язғанын соң, әдемнен сөйлеуінен соң, о хабарын шешіп, нетіп айтқанын соң, со ерларды аңлап, яратып басылайсың. Онсын сой ерлар орша айтқанда репертуарыма да кірді, нетті. Айна, 2018 елда сен өзінің үлімілік құлығыңды яқыладың, саға еуғары ат берділер, саниет үлімілерінің кандидаты болдың. Ама оны яқылақтан алдың икон құлық үргістілді. 10 елдің бойында бұ үзілеу тергеу құлықылар, ноғайлар яшайтаған, Россияда яшайтаған бар ерлерде сен болдың, ерлар едің. Қалай оздыды бұ құлық, қиын туыды ме? Қайтып елоқтылар сені, адемлерден емаға амал таптың ма, қай қадар ер яздыңды, оннан басқа қайсы шаққа келісі тарен сөйір, неше еллардың бойында язылған, сақланған ерларды язвалмаға амал таптыңды? Насыпке, міне бізім ноғайлардың қонақ сүйер, қонақты сыйлау деген әдетлері болған үшін,
Енамаға бе қиын деп айтпасын. Неге десе, бір адемде, бір үйде де мені бос қолыма не вермеді. Кесен атайдан, едавайдан, адемдерден дестесін де, ол да кім ерлайды деп. Нау ерлайды, на ата ерлайды деп сен әкеледер. Ода мен қайтайым, ерау туман, ерші туман, зат ерлайым деп. Зайтсе де, бір ерді осын, бір... Тақ бақ болсын, не болсын, адет, нақынан айтады. Яде сарын, шын бір зат керлап, бос қолымын сен ебермейді. Сон үшін мен міне бек разымын, көтіреме айардам еткен адемлерге. Ерлаған үшін де, міне танысларын бар басқа ерде яшайтан ұғайларын ішінде. Олар да ярдамласадылар. Мен адемлердің атын айтып озғын келеді, мен оларға бек разымын. Қаран ұғайда ма, беге кон ярдам еткен Тахир Акманбетов. Ол бізім ноғайлардың фольклорын, инаушыларын біріссі, деп айтпа болақпа мен. Ол сөлуді инайды, шөлді, қара ноғайды, өзі машинсіз де, несіз де қайтып амал тапқан, сөйтіп язған қиын алып, тан етіп те көп міне ентіқлары бар. Икон құлығы өткен адем, сол қызғанымай, нетпей, маға ярдам етіп, түрлі-түрлі Дагестан районларына кеткен мені. Тек Нагайский район ту, Кизлярский районға да барғамыз біз оман, Тарумовский район ауыларына. Солға мене менбек разымын Тахир Ақайға, мене 30-шы иылларда, 20-шы өмірдің, мене 40-шы иылларда туған атайларды, абайларды язып қағамыз. Өкінішке көплері сөйлеміне топырақ болған, язып қалғанымызға сүйінемен. Астарханды ғойлардан, қарағашлардан язбаға саниятына көп ярдам еткен Линара Иргалиева. Мен оға бек разыман, өзі-өзі машина отыртып, ауылар манермен әкетіп, өзінің атасына, атасыман, анасыман таныстырды. Авасыман, сөйтіп көп затларды көргісті, аңғатты, мен бек разымын оған. Мен сенің сұрам келетті аған айына. Міне Аштарханды айтамыз, Күміді айтамыз, Ставрополь крайындағы ноғайларды айтамыз де, қайдам Дағыстанда қара ноғайларды айтамыз, Қобан ерінде ноғайлар болсын, барысынан сен ерлер иығасын, солардың басқалығы бізім мүлетті түрлі ерлерді ешетен қалқымызды біріктіретен не затты? Со ерларда бар мұ? Сонды басқалықлары бір дейі өп келетен затлары? Ол сұрау, о, еңде бірінші бас мұрады еді язған үлімі құлықтың. Ол зат, мәне система жанров етілген заманда ноғай саниятын білінеді. Бас орынды бізім системада алады батыр ерлары. Батыр ерлары, оның сон ашықлық дестанлары, оның сон бізім шайырлердің асан қайғылы, шал кейзем, сон басқалардың ерлары, тарих ақында қалмықлар келгенде, олар көбісінше бір аңға ұсайды олардың мәне айтылған формасы несі біргепті айтылынады. Мен ойлайман, сол бірінші үлімі құлықтада көрінді, сол міне ноғайлар түрлі-түрлі ерде яшасады, ол ноғайларды біріктіретін жанр екен. Сол бізім ноғай саниятының бір заты бар, басқа халқыларда озат болмады ойлақ, тек көп халқыларын ақын ойып язылға ек. Міне бізім маданиетті ер адемін орныға дайды сыйлы. Сонан себеплі оның ноғай саниятта да орны басқа. Ол басқа жанрлар айтады. Міне бізім тарихпен байланысылы, бізім міне фольклордың өзегін айтады ер адемлер. О міне адетінше. Мен қысқа аяқылардан да, абайлардан да язғамын батыр ерларды. Олар ол затты атасынан естіп қама болақлар, тек олар бір иінді да оны түрге шығып, нетіп айтпайдылар. Неге десе, адетінше, ол жанрларды айтады еркеклер. Қысқа аяқылар көбісінше айтады адет ерларды. Бала туған заманда,
сол мене бесік ерлар, онсон мене бөлігінде қайды заты айтылынады, бесік той дейміз, не дейміз, сол мене әдетлерге басылан, тойда әдетлерде де қысқаяқлы көп қатынасады. Топырақ болған заманда да бозлауларды айтады қысқаяқлар. Бір-екі кітаплерде жазылған сүйек ераулар болған деп. Тек ол сүйек ералаулар әлігі заманда мен бірде язға еппан дедесе, ол алдын болған затты көремен. Міне бозлаулар нақынан айтқаннан соң, міне зайтпе керек, озатты да айтпа керек те көремен дедесе, міне со адет ерлары, бозлаулар, кетеатрлар, не десе, дүнияқтан да бір түрлі өніслер нелер бар, бек қайғырмаға ярамайды, еламаға ярамайды, бозламаға ярамайды, яны қинамаға нетпеге деп айтып-айтып, келген адемлерді қинамаға керекті деп болған үшін о бозлауларда кетеатр. Мен көп абайлардан ескемен, я мене көңілің сөйтіп тез айтеді, айтқында келеді, айта алмайсын деп. Озаты бір ырымда бар ноғайларда, онда абайлардан айтып ескемен, үйде көплер бозламайды. Тек мене со өлі болған үйде, дуада, со яназы күн бозлайдылар. Аше адем ашыла алмайды, үйреуінде мене қайғысын айта алмайды. Сондай да зат бар түрленісілер. Әдет-ерларды біз айтқан заманда. Әдет-ерлар айтқан заманда, әдет-ерлар ту, дүн яқтанда бізде ерлар бар. Міне балалар сөйлеуде бар, бізде әдет тоқтамыста, икон халықта, міне мен білемін, шарамазан айтатан әдет бар. Соға қади есетілгенді, сол міне шарамазан шақыру, дүн ерлар қағандарым бізде. Көп балалар айтқан сөздердің мәнесін аңламайдылар. Оралын ятлайдылар. Мен аңлаймын, о балалар аңламасқа да бөлі ақ не десе, ол ерларда ердеу айтақ біз оны. Ол ерту. Сөйтіп, орысша басқа оның заты бар, аты бар. Со шарамазан сөзлерінде көп дінмен байланысылы араб тілінен келген сөзлер бар. Балалар оны білмейді, ятынан бір десем, түзе тура кепті айтпай, түрлендіріп айтадылар әше. Онсон шарамазан деген, шарамазан айтылады қаңыл ауылда, Старопольский крайда. Әше озат қаған, а дүн оқулары деп, біз айтпа бұлақ, біз зікірлер шалынады бізде, маултлер, мархава айтылады. Озатлардың әрбір оқуларының өзінің заманы болады, өзімінің байрамы болады. Мархабалар маулті айтылады, маултілер де маулті айында айтылады. Зікірлер тек маулті айында ту, басқа заманы да айтылма болақ. Со, мене, біз басынан айтпасылан ек, ерлердің орыны, ерлердің жанрлары, қысқая қыларының. Мене, дін оқуларды Қобанда еркеклерде айтқанлар, қысқая қыларда айтқанлар. Алдыңы бізім абайларымыз, Құран оқып білгенлер, арабша заеткенлер, оқығанлар, неткенлер. Сон үшін айрым, ерлерден айрым елып, со байрамларда өзлері Мұхаммад Байхамбардың, саллаллаху алейхи уассалам, яшауын ақында, сон яшауын ақында ятлау кепті, ер кепті түзіп те айтқанлар. Сөйлігі заманда, міне, Қобан ноғайларда о әдет біраз мұтылған, мен сенімен біз яс адемлер озатларды үйреніп нетіп, ейлармыз деп. Аше, тек мен айтып озғым келеді, қара ноғайда қысқай ақылар ейладылар сөйлі. Олар айрым маулт етеділер, сөйтіп айтаманда пайхамбарымыздың яшауын еске аладылар, айтадылар. Онда яс шайырлерді шақырадылар. Не десе, яс шайырлерді пайхамбардың ақында, дүнің ақында ятлаулар язадылар. Сондай тематика бар. Тағы да бір ерлардың кесегі ол ел шағыма байланысылы. Ерлар ол Науруз байрамға айтылады. Сотума, со қайырлерді сақланған мекен бізде, солар етіліне мекен. Мен білемен Маметекедер асыл яздық ятқан ерінетілі осын, соғын қайтара бастан, сол заманда ерлайтан балылар өсіп келеттанынлар, ерлайтан әділері сөйлігі заманда, сенің ең ауларыңа көрезілеулеріңге көре айтыла мекен солар әнді?
Өкінішке, мене язылық келген заманда, язылықпан байланыслы байрамлардың ерлары, балалар айтатан ерлар, мытылятыр. Мен өзім оны, өзім қатынас қойыппан. Мен мене 80 йылардың соңында туғаман. Біз ерламайты әнегі ұзатларды, бізден, бізім аталарымызда ерлай ойық. Мене бізім атайларымыз есте қалған ұзатларды. Олар мене 30-шы йылларда, 40-шы йылларда, 20-шы өмірінде туғанлар. Мене сақланған болып қаған тақта құршақ. Мен өзімде кішкі заманда көп үргемен язда, сол яңғыр йоқ заманда бізге абайлар айтатан еді. Балалар барыңызда, балалардың тілегі ала-тала етеді. Тақта құршақ бізге етіп, ясамаған етпе, ярдам етіп, біз де вере танелер. Аңлата танелер, жатшын болып, бір кереде яңғырсыз қайтқа йоқ біз деп айтпа болық. Яңғыр болып, яуып, адемле бек разы болып, сөйтіп қалғанлар. Тақта құршақ сөйле де болады. Тек алдыңындай ел сайын етпейлер балалар. Мен ауылымыз Алағаш Күрекон тоқтамыз. Мен білмей қамады ойлаппын. Біз орамдағыла көрмесе, ауылдың басқа шетінде бала үретанда бұр. Міне, язылықпан байланысылы, енте бір әдет бар, тек ол етілінеді күмін оғайларда, қаңлы ауылында тепреш деп. Аше, о язылықта, міне, орша айтайым, апрель айында болады. Балалар төбеге шығып, ойнап, көліп, химыртқа тығыртадылар. Яңы шыққан өлін үстінен химыртқа тығыртадылар. Химыртқаның манесі ол бұрынғындан алып, химыртқа бұрынғы дүниядың символ деп айтпа болапыз. Ем со химыртқа яңы көгілін үстінен төбеден деп тығырғаны, ол икон мане еткенлер бізім атайларымыз. Сол сөйледі өтілінеді, онда тек балалар ту, балалар тұғыртса да авайлар қарамаға, шығада атайлар сүйінеділер, сөйтіп күн шыққанына, яңғы көгілен туғанына, қовыз тартып, ерлап, нетіп, сонда зияпетлер әкеліп, нетіп, сол емірткаларды бірге деп соғыстырып, аршып, тазалып, сөйтіп, еділер, сүйінеділер. Сонды әдет бар. Ол тек күмідеті, ол Түркейде көшкен оғайларда да бар, деп мен естігемен. Онақында мақалалар да бар. Өзімі құлығында да айтып о заман онақынан. Тағы да бір икон сорау, әмде сорау, әмде мәселе дейміз біз. Ол сөйлегі заманда той әдетлері. Бізде мен өзімді есімде көпте болмайды ұзатылар қайдам. Қыз шығару, ойынлар, әрбір аяқ басқан затында тартулар бір түрледі, әдетлер бір түрледі. Қайдам кеу көрсеткен қыз шығару дегендей. Сөйле Әлбетте, сау ұзатты да біраз еңілетіп, деп айтайым, еңілетіп баслаған келіспен ерлерді бек көп, оны ясы көнерді айтадылар сөйлегі заманда. Яс әдемдермен, есіл әдемлер қайдам, құдалықлар, нелер, олар айзымас тайып бариатырлар, танысу дегенде. Сол ұзаттыларман байланысылы әдетлер, олар да ар ерде, ар регионда бір түрлі. Қайсы ерде қайды әдетлер қанарды, қайсы ерде затты қолданады. Әдетлерінің ақынан айтқанын ерте, мен со әдетлермен байланысылы жанрларын ақынан айтқын келеді. Қайтып ол әдетлер бізім саниятты, бізім жанрларды түрлендіреді аным. Міне сіз өзіңіз айттыңыз, сөйле біз көп затты асығыслы етеміз. Көтіре затта көп зат түрленді, мен ойланаман біз өзіміздің қаралдымызда, азбарымызда етпей, банкетін залда еткен үшін көп әдетлер, түрленділер, яде мұтылдар кеттілер. Не десе, үйде өтілет аңзат, анда келіспейді етпеге. Не десе, ол сенің үйің ту. Қаралдыңда бұл. Сен қаралдың ту. Сон үшін әдемлерді өзің басқаша үргістеділер, нетеділер, көп затлар келіспейді ой ерге. Онда да со, мен аңлайман әдемлерге қиын, сөйлік тойлар қыста да болады, язда да болады. Алдың мен айтып естікемен күзде болады әнет тойлар деп. Көтеремін өсімліклерді иғанан соң, неткенен соң, көтері затта мол. Әдемлер өзілерінің қаралысында сөйтіп той еткенлер. Қоңысларына кеткенлер, сен мене мен құдаларымда арысын деп, ауылыман еткенлер, орамман, қардашпан сөйтіп еткенін тойлар. Сөйлі тойлар
басқа. Сон үшін, мен аңлап, мен өз атынағынан көп ойланғаным, сон үшін ерларымызды түрленгенде көремен мен. Алдын, мене бізім ерларымыз, батыр ерларымызды тойда айтылған. Мен атайлардан сөремен, аше атайлар сөйледі білесіте сой ерларды. Мене сіз атаңыздан есткесіз, сөйле не ерламайсыз тойда, деп сорасам, ойтын, я қайтесін сен, неяқта кеншегім юры, неяқта қызым юры, мен орның қасында ендігі ер-ерлап түр апама, дейді. Сон үшін ендігі еркеклер айтылатаған бұрынғы, ене мәне ноғайдың бас жанрлары айтылмайды. Неге десе, олар айтылған тек мәне ерлер ейілған ерде. Сон үшін ендігі тойларда айтылады сондай жанрлар, сондай музыка, күтіресіне де ярағандай, неткендей көбісінші сөйлеу қайды ерлар затты популярны деп айтақ орша. Соларды біз тыңлаймыз. А ноғай халық ерлар нелері ой ерге бір келіспейді. Соншы нормытылады. Тартуларында өзіма несі бар. Тартулар бей ұтарты, ойын тарту деп айтамыз. Сонды тартулар да бар. Бар адет тартулар. Қыс шығарған деп айтамыз. Қыс шығарған о... Айтып өз баға керек, күміде басқа, қыз шығарған тарту, ұрсаз деп айтадылар. Міне, қобан ұғайларда басқа, со тарту. Басқа, міне, такуша деп айтамыз, не теміз. Оларда сөйле бір ерде тартылады, бір ерде тартылмайды. Не десе, қызлар өзінің үйінен шықпай, сол банкетіне залда бір пешін, ярасы қылаңын пешінен шығатанлар да бар. Тартаман деген мәне берген қовышылар тартады. Мәне бермегенлер тартпай, күтіресті сүйетан басқа бір тарту тартпа болақ. Сон үшін оды керексіз болып қалатыр о тарту. Такуша десекте, такуша болады сөйлі. Тек такушада алдыңғындай болып, мен аңлап, мен о заманларды көрге оқпан. Мен орды тек әдемлерін қаларынан білемен. Ода тартылмайды. Айтылатан еді, ясты, яварайда, орайда, деп атайлар, отпан, немен әкелетті. Тура-тура болып. Айше, оз атыларды енді кетті алмаймыз, не десе, яслар сол ресторанға келедер бар, кетіне залға. Етімен дейіндер сөйлі дөтеділер. Мен онды той көргемен қаңғыда. Мәне, озған елді, сондайды... Әдетпен еткен. Әдетпен етілген еді, яварайда, не деп, яслар әкеген еді, елдасылары ясты. Алдына анайда шыққан еді тілек, сербет суды сылап тілек айтып. Ашеттек, озатыларды етпеге біраз келіспейді, деп айтып, бірекеулер келіспейді деп қалдырадылар. Сонды бір затлар болады, бізім саниятты, маданиятымызды түрлендіре таған. Оның басқа болып, міне тартуларды. О тартулары алдын қайтып тартылған қовышылардан. Өзім көрге еппен қовышылардың аузын айтаман. Міне... Күтіресті бір-бірін білгенде ауылда, арбір ауылда да өзінің мені міндеп ару ойнайтан әдемі болған неткен. Со ару ойнайтан еркек әдемілер күтіресті білген. Нау Шамелдің сазы, яде тарту, ашанау анадың тарту, арбір әдем аяғына қарап келістірген. Аяқ басқанынан білген. Басқанынан ашы соғын аяқ басқан ана әдемге еңгіл ойнасын, қиланмасын деп арбір әдемге шалысып, қовышы сонды өнерлі болған, сөйледе сонды қовышыларымыз. Бар бізде оты қовышыларымыз. Тек айтаманда, басқа үйде болмай, басқа ерде болған үшін, олар ойтып тартпайдылар. Со, арбір тойда да бірдей музыка болады. Не десе, залылар үйкен, әдем көп, арбір әдемде естіпей керек. Ескі тартулар мұтылады, ойналмайды, неге десе, яс әдемлер оман ойнапты білмейділер. Алдың басқа шойнағанлар. Міне асығысылы деп біз айтып оздық. Озат сөйлігі орыш айтқанда темпке де біздің әйтте түрлі өнісілер болады темпте. Не десе алдың асықпай, керіліп деп ойнағанлар қызлар. Еркеклерді деп көкірін яйып, нетіп шоршып, нетіп ойнайықлар сөйлі. Яшау да сонды асығысылы бізім. Ойынларымызда сонды дейсіне. Яшауымызда сонды асығысылы, ойынларымызда, ерларымызда асығысылы оған. Кені де болсын, егі бұрынғы ноғай тартулар тартатаған қовышыларымыз бар, соту майына. Бар. Сон үшін мен мұне мұрадым бар еді, білмеймін, әтсем екен. Сол ұзат болар депті, мен сенемен.
бір концерт, яде фестиваль, конкурс болса екен, мені бізім, бізім қоғышылар ойнанды. Не десе, айтаманда, ол озат яман деп тәйтеқ тұсын, ару деп тәйтеқ тұсын, сөйтіп болған ендік. Оны түзетіп ойлақты тойларымыз, сөйтіп бариақ бор ендік алдыда да. Не десе, құрын оғайларда тұтта, басқа қақларда да сөйтіп болады. Ендігі ауылда, өзінің азбарында, қаралысында детана демлер аз озат ауыр болады. Не десе, айтаманда, ауылман ораман етілген. Сөйлік көтірісті құлықта. Керу Кавказда саулай бар мүлетлерді де сонды тенденция барады. Аши, соншын ендігі тойда ерланман затлар фестивальлерде, конкурсларда, концертлерде, айрым со жанрларға өзінің фестивалі болса, со адемлерде ерлақ әділер білгенін мұтпас әділер. Ау кімге керек деп сорайлар ұр. Тыңламайды, озатлар ойналмайды, нетпейді. Сон үшін олар қовызларда ятады, өзілерді тартпайдылар. Сөйтіп, міне конкурслар әтпей керек. Өзін сөзінің қысқасы, фестивальдер әші әтпей керек. Оны әнте бір зат бар онда. Сол тартуларды, сазларды біледі қовысыншы яс икон әдемлер. Вот яс яуқа, сон үйренсе екен деп, сон мәнеменде созат шында етпей керек концертлер. Есіндер көрсіндер. Есіндер көзілері қызсын деп. Айна, көп икон құлықлар еткесін, сен бесік ерларды иуманда. Сонымен байланыста, мен сенен сорам келет ағаны, көп болмай екі икон проекті сіз яшауғандырдыңыз, сіз дейтен ол ясияуқа, ноғай саниятыман қызықсына таған маданиятын көтеруге, яннара ұрытан адамлар, ол ем фильм, документлі фильм дейміз, біз қамбақтайын, әмде бесік ерлар. Бесік ерлар, ол әмде приложение, интернет арқалыда адамдер сүйгенлер, қызықсынғанлар, қарамаға, тыңламаға болақтар. Соның ақында айтса екен, соның барысы ақында айтса екен, соның тамамлары ақында да айтса екен. Барым соның бір несі тамамлары азымаз болса да. Аше, мәне документлі фильм ақынан айтып басылайым. Ол біздің үзілеу құлықтың, енау, фольклорды енау құлықтың тамамын етілді деп айтпа болақ. Ислам Сатыровпан біз қобан ноғайларды, күмі ноғайларды, қара ноғайларды, Аштарханда қарағаш ноғайларды яздық. Онда мені әдем туғаннан алып, топырақ болға дейім, қайдай ерларды естеді, қайдай әдетлерді, қайды саниятты естеді, айтады, ерлайды. Соз атылар кірген со документлі фильмге. Адем туып, бесік бөлігінде қайды ерлар айтылған, қайды алғыслар айтылған, балалық ерлары, онысын тойда қайды әдет ерлары, қайды әдет тартулар болған соз атылар кірген. Бесік. Бесікпен байланысылы, балалықпен байланысылы ерларды язғамыз қолған ноғайларда, икон қақы ауылында. Тойма байланысылы әдетлерінен ерларды қаңлы ауылында язғамыз. Не десе, оларда сөйледе көп әдетлер, ерлар сақланған деп айтпа болапыз. Олар сөміне язды да келеділер, яварайда, орайда деп, отпан, ерлап, сөйбет сұман анайда шығады. Ерлайды, яде алғыс етіп, тілеклер айтады. Өзілерінің тартулары бар қаңғыда. Тамамыне қобан ойларда тартулар бар, түрлі-түрлі әдемлерге бағысыланған. Онда да өзінің тартулары бар. Соз атларды көрсетек үшін қаңғыды язған едік. Қара ноғайда яздық бізім белгілі ақынымызды. Альби Романовты, яқын ерденет болсын. Ем икон атайымызды, бізім ерауымыз деп айтпа болапыз, Ахмат Күлниязов. Онадан басқа болып, бозлаулар да язылған еді қараноғайды. Түрлі-түрлі ерлар, түрлі жанырман. Аштарханда қарағашларды яздық, олардың өзілерін, бейулерін. Тек сол регионында, тек сол ноғайларда ойналатан, бейлетан бейулер. Ем ерлар, қысқа ерлар сөйтіп. Соғыз атпан біз көрістік, мәне қайды ерлар әдем естіп барады яшауында. Саният оның яшауында, халқ саният оның яшауында, қайдыйда қалада да яшасын, ауылда да яшасын, ол естіп барады өз атларды. Бесік ерлардың проектінің мәнесі, мәне біз айттық, өкінішке,
сөйлет тіліміз мұтылятыр. Тек біздің тіліміз ту көп халықлар айтадылар озатты. Балалар ана тілін туғанлай естінлер деп, сол манемен язылған проект. Тек менде тілегім бар еді біздің тыңлаушыларға. Тек ерді сала оймай, приложение болсын мобильный, яде дискпен саласыз ба. Өзіңіздің дауазыңыз ба, балаңызға айырласаңыз, көтер ғонерті ятламай, сол бір-екі куплетін ятлап, өзіңіздің дауазыңызға айтсаңыз, бала анадың дауазына үйреніп, онсын сабыр болады деп айтадылар. Ана тіл деп соншын айтады. Аше, ана тіл, ана ер, соншын аналар айтса екен. Енді басқа тілегімде бар едім біздің тыңлаушыларға, қараушыларға. Сөйлеуге заманда Аллаға шүкір. Көтеремізде де телефонлар бар, диктофонлар бар. Болады атайымыз, абайымыз тілейді. Балам деп, міне көңілі әткен заманда бір хабар айтқысы келеді. Бір затта есіне түсіреді. Сол заманда қойтабай деп кетпей, ерлан заманда ерлағанын язып диктофонға. Яде ертегісін айтам, хабарын айтам, соны отырып тыңлап абайларымызды. Абайларымыздан басласақ, атайларымыздан көп затлар сақланып қалар еді. Не десе, ілмі халқымыз Аллаға шүкір күшке ету, түрлі-түрлі ерлерге шашыраған ілмі құлықшылар көп ту. Ар бір ауылға, ар бір атайға, ар бір анайға етіп болақ ту. Сон үшін сөйлеу заманда ар бір ноғай өзінің халқын сүйгін, өзінің әйелін сүйгін адем сөйтіп ярдам етсе, әлімі құлықшыларға беге күн пайда болады деп ойланамын. Ем сенемін сонды ярдамға. Айна, мүне сөйлеу заманда сен біздің Қараша Шеркеш институтында, гуманитарлық тергеулер институтында да құлығы өтесін, сен әлімі құлықшысын еңісі, әлімі менде қаршегесін, не затын үстіне құлығы өтесін сөйлеу заманда, қадей тергеулер өтесін? Мен алған әлімі құлықтың темасы сөйлеуі заманның ауызлама саниятын ақында нұғайлардың. Түрлі-түрлі ерде яшайды. Онда бірінші болып, со батыр ерлар керек. Онан басқа болып, бізім мен ұзатларды үзлесем, тапса, менде со ашықлық дестанлары ала қайтса. Онсын тарихпен байланысылы басқа ерлар, қалмықлар келгенде қауға еткен соны ерлар да бар. Діннің, дін оқулары, со зікірлер, маултілер, со ұзатларды кіргізбе мен мұрадым бар. Тек ерлер айтатан, тоқыс қайықлар айтатан, затларды язғамын, соларды кіргізгім келеді. Онан басқа болып, орыс айтқанда лирический жанрлар, сүйудің ақында, басқа затлардың ақында ерлар, қысқа ерларымыз, біздің со сарынлар, шыңлар, бозлауларды да язғым келеді. Бозлауларды язба қиын. Не десе, айтып та оздымды, мен әдемлер ұрметтеді. Тек яназыда айтатанлар бар, тек дуада айтатан бар, үйде естірмейділер оңды затты. Сон үшін әдет ерларды әдетте қатнасып, созымында язып болады. Оңды өзім бір затты бар, бір неш кереде яназыға барған заманда да, со өзіміздің юқыларымыз болған болса да, научный яқтан, научный интерес деп айтпа болақ, диктофонман неш кереде включат етіп, бір записте болмады. Оның өзімде ойландымды, өзім әнесі бар бор деп. Не десе, мәне қараноғайда бар, сонды әдет, ауаз көтеріп дейді. Әше, со әдем өлгенде, неткенде, йоқлама кейін әдемлерде ауаз көтереді. Мәне, оны ер әдемлер айтады. Онда ер әдемлер айтады. Онда ер әдем айтады. О, сөзбен айтылмайды, о да ауазын көтереді деп айтылады. Оқыбан Со затты да язяк болмайды. О затларды, әдет ерларды, әдет оқуларды, нелерді, мәне өзің әдет, әдеттің ішінде заманда, қатынасқан заманда язба керек. Айна, мен ойланаман сенің нағашыларың да, анаң беттіңде қаның бар, ераулар көп болғаннар, еушылар да көп болғаннар. Сонан себеп сенің мүне бірінші абытларың үлімде баслапқы елің ұзақ болыр, ұзаққа созылар, өнерлі болыр, өзіңді яратушылық яшауыңды енді. Бүгінгі күнде біздің телеқараушыларға мен тілеймін сенің ерларыңды
ирламага біз орды ебереді тұрымыз. Саға етімсілер, үстінліклер сауыл бұл келгенінге, заман тапқаныңға, бек сүйдіндік сенімен хабарласқанымызға сауыл. Сауыл. Егер юлдыз сен болсаң,
Терек болып қалсам да, сенің үшін алдыңда. Ал шешеке болсам да, сенің юрген йолыңда. Білмегенлер сүйуді, көрмеге дер оны да. Бали жолдаслар, сөйлеп болса, халық айтуы ақиқат деген рубрикамыздың заманы келіп тұр. Атты қамышы өлтірер, ерді намысы өлтірер. Лошадь подстегивает плетка, мужчину – совесть. Атты қамышымен соқпа, еммен соқ. Погоняй лошадь не плетью, а кормом. Ат мінмеген ат мінсе, шава-шава өлтірер. Тон кимеген тон кисе, қаға-қаға тоздырар. Если на коня сядет тот, кто никогда не садился, то загонит его. Если шубу наденет тот, кто никогда не одевал, то частым вытряхиванием изорвет ее. Белгілісінше, бұйылғы ел бізім Қараша Шеркеш Республикасына мерекелі ел олады. Сонымен байланыста, республиканың 100 жылығымен байланыста алдыдағы бізім кезулі рубрикамыз.
Қолымызда ыстақан іші толы нектарды, тыңласаңыз тең яслар менде ауыз сөз барды, құрсап алып үстелді олтырғанмыз тең яслар, алдымызға салынған тепшек-тепшек көбаслар. Көрнекле Ноғай әлімі Ашым Сикалиевтің аты Россия Федерациясының цюрк үлмісіне игі белгілі болады. Филология үлмілерінің кандидаты, Қараша Шеркеш Республикасының Дағыстанның үлмісінің сыйлы құлықшысы, Россияның Язушылар Союзының ағзасы, 14 үлмі кітаптың, 90 үлмі мақалалардың авторы, бұ адем саулай яшау бойынша өзінің халқының халқ ауызлама байлығын ие баспалап, Ноғай үлмісіне Номай үлісін кіргізген адем болады. Оның дүниядан кешкені үшін аты мұтылмайды. Ашым Сикалиев турашылықтың, қайратлықтың, жоғары білімлі адамның үлгісі болып қалады. Менің атам имам мәзем. Оның атасы Яғбәжі. Оның атасы Яхия фенді. Оның атасы Әлияс қады. Оның атасы Әли ших. Әли ол Бухар. Бухарский медреседе оқып бітірген. Ана соң орыс әскерінде, российский патшадың әскерінде болған мұсылманларға үйреткенім, үйкен болғаным, контролировать еткенім бұдыға да шиқ деген затты бергенлер. Ол ата бетім. Ата бетім мына оқу беттен күшлі адамлар, мұсылманша болсын, орысша болсын, затша болсын и так далее. Ана бетім, менің анам Султан ханым, оның атасы Ашау, оның атасы Мухаммад Али, оның атасы Қарамырза, оның атасы Қара Али, оның атасы Сара Али, оның атасы Долақ, оның атасы Ережеп, Ережептің атасы Мамақай. Оннан арияғына біреуді айтылы атуы. Олар сөзгі, ана бетім, күрескі, қайдан білейім, ерламаға, хабар айтпаға бек ұста адамлар. Мен үш университетім бар. Үш университет құтыламын. Біріншісі Ақайдың, Ашаудың үйіні жилатан еді, қартлар, сипретке құртқалар. Қартларға олар тауарықын Әжіз Хақ деп, оның қардашы да бар еді, ағанын балла, арқалдас деп айтып, двайродный Ноғайша арқалдас. Мен күшкей бала болып, юрқаннан басымды шығарып, тыңлап тұратамын. Соға ауас ем мен. Мен атам қауғады өлгім. Не, Сталинградский фронтта. О, яралы болып, сән яныма атвайевалсы старина, иди домой отдыхай деп қалып бергенлер. Бұ добровольна агитация бек күшлі болыр еді. Сталинград мұны немес алады деп тұрған заманды болған. Сталинград добровольческая дивизия по защите Сталинград. Соға язылғанда сонда өліп қалған. Күшкейлер шалғы шалып, ат мініп, ат шауып. Со үйқұлығын, қырғыллығын етіп бек үйрінгімін. Тоқтамыс ауылында яшаймын. Ай, Дестанның ішінде Тоқтамыс хан айтылады, тағы да бескілер болған дейді. Назатлар, нау ертегі туы. Ертегі туы. Болған затлар. Қартлардың айтуынша. Киіз бөріктері арбадың арт деген шығындай болып, нанда Барануков, Баракаев, Булгар Смайыл, зат Туркменов, Сөлігі Туркмен Қылышкерейдің атасы Умар, ол тұратта үй икон, ақайда ат бар,
арба бар, отын көп, ішбегі ана қауадан соңғы еллер қиын етті. Со хабарды айтата елі. Аллах айтса, мен на ерлардың ішіндегі адамларды үзліп табарман, и олардың кім екен, қайдай затларды еткен екен, білдірмен деп. Көп еллық үзлеу тергеу құлықлардың тамамында Шымси Калиев, Ерма Батырлік, он сүйу өм көплеген яшау ерларын язып алған. Олардың ішінде қопланылы Батыр, Едіге, Ер Тарғыл, Шора Батыр, Ноғайдың Қырқ Батыры, Боз Егіт, Қозы Көрпешім, Баянсылу өм тағы да көп басқа шармалар боладылар. Ел сайын фольклорный экспедиция. Қобан Ноғай, Қарамырзай, Құмы Ноғай, Қамығылы, Ашықұлақ район, Қоясыл район, Қараноғай, Тарамау, Тарумовский район, Кизлярский район, Каргалинский район и Шылковский район, еті район. И Астрахан ноғайлары. Олар да шоуғы бөлінеді. Қарағаш ноғайлары, Қарылы ноғайлары Астраханның өзінде яшайды и Алабұғат ноғайлары. Қалмықмын ясырлас. Солардан мен бек көп эпоста, мұның бөтіндіс Керу Кавказда эпостан бек көп затлар едім. Ерларда, уақ ерларда, но ертегіде, но олар аз еді ертегі. Да вообще Северный Кавказ на героический ерлар, героический эпический ерлар затлар популярные, когда без махалларга хаугет это затлар бег ярайт. Сидит, мен бунокунго, он дурт книга. Язып шығардым. Ашым Сикалиевтің қалемінің астынан юзге юқ ілмі мақалалары баспаланғаннар. Олардың көплері ноғай фольклорының сұрауларына бағысланғаннар. Айырым орында Ашым ағайдың революциядан алдыңы ноғай адабияты язуына қаратылған құлықлар тұрадылар. Ашым Сикалиев бес топламалы, көп мүлетлі совет адабиятының тарихы, Октябрден алдыңы СССР-дің халқларының адабиятының тарихы, Керу Кавказ халқларының антологиясының түзулерінде қатынасқан. Наурузайының соңы күндерінде Ашым Имаммаземұлы Сикалиевтің туған күні болады. Батыр өлсе де аты қалады дейді ноғай. Ноғайдың атақлы батыры Ашым Сикалиев халқ есінен еш кетпейді. Ятқан ері енметлі болсын. Ноғайдың асыл сөзі ноғай сөзлігі деген бөлігімізде. Ат, конь, лошадь, мерин. Юйрык ат, скакун. Кунан, жеребенок. Тора ат, гнедой конь. Ер, седло. Бәлі елдасылар, сонман бізім бұңғы беруіміз соңына келді. Мен сізбен аманласаман, айтқандай көрсеткендей, игі сылтауларымыз көп болсынар. Аман есен қалыңыз. Ағаның